Алып шахардағы ұзын сонар көлік кептелісімен экологиялық ахуалды біршама жақсартуымыз қажет. Өйткені жыл сайын қаланың әуе бассейніне 122 000 тоннадан астам зиянды заттар шығарылады. Оның 65% көлікке тиесілі екен, ал 27% қаланың 1/4 бөлігін жылумен қамтамасыз етіп отырған екінші жылу электр орталығынан шығады. Енді аталған проблема шамамен 3 жылдың ішінде өз шешімін табуы мүмкін. Мұны Алматы қаласы қоғамдық кеңесінің мүшесі Бекнұр Қисықов айтады. Сарапшының сөзінше қаладағы ауқымды мәселелер Алматы 2050 стратегиялық даму жобасы негізінде жүзеге асырылмақ. Бұдан бөлек Алматы шетіндегі 23 шағын ауданда толық су жүйесіне қосылмаған тұрғын үйлер көп. Ал көшелерінің тіпті 30% жарықтандырылмаған. Қаладағы су, кәріз және жылумен жабдықтау желілерінің 60%-ның тозығы жеткен. Жыл сайын Алматыға ағылатын халықтың толассыз екенін ескерсек, 2030 жылы мегаполис тұрғындарының саны шамамен 3 миллионға жетуі мүмкін. Сәйкесінше тартылатын инвестиция мен ашылатын кәсіпорын саны артатыны сөзсіз. Сондықтан Бухара мен іскерлерге қолайлы қала болу үшін стратегиялық жобаның маңызы зор, дейді сарапшылар. Негізі Алматы жақсы дамып келе жатыр. Біріншіден мен ойлаймын, мына бір бизнес жағынан, о жағынан жеңілдік болу керек деп ойлаймын. Сосын екіншіден мысалға мына транспорт жағынан, сол жағынан көп көмек керек. Негізі әкімшіліктен сол жақтан көп жұмыс істеу керек. Мысалға біз қазір былай қарағанда, Құдайға шүкір, енді бізде автобустар да бар, троллейбустар бар, бірақ оның бәрі жетіспейді. Біздің талғар жақтан, яғни қаскелен жақтан келетін адамдарға жеңілдік болу керек. Мысалы олардың бәрі көріп тұрсыз, таксиді ұстап отырады түннің ортасында, оның арасында жас қыздар да бар. Сондықтан сол жағынан электричка есебінде, пойыз есебінде, болмаса автобус есебінде сол жылы қатты ойлату керек. Соның бәрі де мысалы осы жерде пробканың бір себебі деп ойлаймын. Мәселесін шешілетін сияқты.